Тілешұлы тілеген әкеміздің рухына арналады. Деген шақта армандарға жеттік пе, бөлендің сен мәңгілік жер бесікке, жылда өттау сағынамыз өзіңді, кеп қалардай қарайлаумен есікке. Қайт оралды өзің кеткен сол бір кез, дегендей-ақ бейнең бізге күдердіз. Бұл өмірде тірі жүрсек әзірге, әлі талай жоқтап сені жүдерміз. Оны жақсы көрмеу, оған тәнті болмау мүмкін емес еді. Жүрегімен жылы жүзін нұрландырып тұратын, қабақ шытса да жылы жымиып тұрғандай кейіпте көрінетін тілеген әкеміздің шыққан шыңына ешкім жетелеп әкелген жоқ. Оның пешенегі жазылған ғұмырын абыроймен еңсеріп өмірден қайтқанына да бір жыл толыпты. Міне бүгінде ағайын туыс құда жекжат дос жаран тілеген әкеміздің өмірден өткеніне бір жыл толған дұға дастарханында сол күндегі қайран күндерді, сайран күндерді әңгімелегелі отырмыз. Тілеген Тілешұлы ол Есен руының Женет бөлімінен тараған Тілеш ақсақал мен Кенже шешейдің жанұясында 1939 жылы қазіргі Индер ауданы 5-ші ауылында дүниеге келген екен. Әкесі Ұлы Отан соғысына қатысып, одан хабарсыз кеткен. Анасы Кенже жас жарым шағында өмірден өтіпті. Әжесінің қолында тәрбиеленген бала Тілеген 4-5 жасында қазіргі Махамбет ауданы Еңбекшіл ауылына қоныс аударады. Сол ауылда тұратын қызы Жұмағыз Жарылғасқызының үйіне келіп, әжесі өзінің денсаулығының жоқтығына байланысты немересінің қызына табыстаған. Жұмағыздың жолдасы соғысқа кетіп, 2 қызы оңай Асылаймен қалған. Сол үйдің қыздары мен әкеміздің балалық шағы Ұлы Отан соғысы жылдарынан кейінгі кезге тұспа-тұс келеді. Сол кездегі жағдайдың ауыртпалығы барлық жұртты ерте есейткен кез болатын. 8 жылдық біліммен мектепті бітірген жас бала еңбекке ерте араласып, үйдің қолғабысы болды. 1959 жылы әскер қатарына алынады. Туған елден жырақта жүріп, отан алдындағы міндетін абыроймен атқарып, танкі жүргізушісі 1968 жылы аман-есен елге оралады. Әскерден келген соң жас жігіт СПТУ 91 оқу орнында білімін жалғастырып, тракторист механик мамандығын алып шыққан. Сол алған білімінің арқасында Еңбекшіл ауылында тракторист қызметте еңбек жолын бастайды. 1965 жылы Сүйеуғали қызы Дәметпен отау құрып, 1966 жылы қызы Қымбат дүниеге келді. Қызы 6 жасқа толар кезде мектепте білім алсын деген мақсатпен қазіргі Сарайшық селосына көшіп келеді. Сол жерде механик мамандығы бойынша өзінің еңбек жолын жалғастырады. К-700 тракторын жүргізген әкеміз еңбекқор болатын. 1978 жылы СПТУ 91 мекемесіне жұмысын ауыстырып, сонда механизатор, трактор жүргізушісі, мастер-инструктор қызметінде болып, шәкірттер оқытқан. Бертін келе сол мекеменің егін шаруашылығымен айналысып, өзінің еңбекқорлығының арқасында дәнді дақылдар мен көкөністерді көптеп өсірді. 1990 жылдары алма бағының оңалту жұмыстарын жасап, жылдар бойы жер жыртып, егін шаруашылығымен айналысты. Ол қандай қызметте болмасын, асқан жауапкершілікпен орындайтын. Осындай қасиеттерін иеленген әкеміз ұжымдастар, жұмыстастары арасында үлкен беделді болды. 1994 жылы зейнетке шықса да әкеміз еңбектен қол үзбеді. Әкеміз отбасының қамқоршысы, қолдаушысы, қолынан іс келетін бүкіл елге сыйлы азамат екендігін танытты.
қайда жүрсе де тілеген әкеміз бен Дәмет анамыз екеуі адал еңбектерімен халқының құрметіне бөленіп, өз орталарының көркі, замандастарының төрінің сәні болған жандар еді. Сүйеуғалиева Дәмет Сүйеуғалиқызы 1948 жылы Есбол ауылында дүниеге келген. Руы Қаратоқай. Әкесі Сүйеуғали мен Кәліш анасынан Дәмеш, Дәмет, Күләш, Бердіғұл, Нұржамал, Дина атты ұрпақтары тараған. Дәмет 15-ші ауылда 10 жылдық мектеп бітіріп, одан соң еңбек еткен. Отау құрған соң тәжірибе станциясында көкемізбен бірге егін шаруашылығында жұмыс жасады. Бертін келе Спуту 91 училищесінде жұмысқа орналасып, осы жерден зейнетке шығады. Әттең тағдыр бұл қызықты оған көрсетуді көпсінсе керек. 2009 жылы денсаулығы сыр беріп, бір жақ денесі қимылсыз қалды. Қанша еміне шипа іздеп шарқ ұрсақ 12 жыл бойы жабысқан дерт ақыры өз дегенін жасап, анамызды 2020 жылдың ақпан айында ортамыздан алып кетті. Ол кезде Дәмет анамыз 71 жастан асқан еді. 55 жыл бірге өмір сүрген кезеңдерде әкеміз, анамыз өз ісіне шексіз берілген қажымас қайрат иесі болған жандар еді. Десек те, Дәмет анамыз көп жыл төсек тартып жатып, артынан өмірден өткен кезде де тілеген әкеміз мойымады. Бәрі де арттағы ұрпақтың, бауырлардың амандығы, сенің ғана жоқтығың болмаса, басқамыз шүкірміз ғой деп, әкемізде анамызды бір сәт осылай еске алып отыратын. Ата-анамыз үлкенге құрмет, кішіге ізет деген ұғымды өз іс-әрекеттерімен балаларына ұғындыра білді. Өздері берген тәрбиесінің арқасында ұрпағы өмірден өз жолдарын тауып, берекелі ғұмыр кешуде. Дүниеге 4 немере жиен келіп, шаңырағының отынын түтетуде. Міне сондай қамқорлық пен жанашырлық арқасында ұрпақ жетілді, өсіп өнді. Ажарлы аңқылдап күліп тұрған, ар жағыңды айтпай-ақ біліп тұрған, аямаған еш адамнан жақсылығын, қайда кетті тауларға тең биік тұлғаң. Орның бар, ұрпағың бар, жоғалмайды. Жан әкем сірә қайтып оралмайды. Бауыр бар, құда жекжат тума туыс, дегенмен әкешімдей бола алмайды. Жақсы адамның артында іс қалады, ұрпақтары тебірене еске алады. Әкеміз арамыздан кетсең дағы, жүректе асыл бейнең сақталады. Жете алмаған бар үмітің ақталар, рухыңмен кейінгі ұрпақ бақ табар. Сізді білген жамағаттың есінде асыл бейнең мәңгі бақи сақталар. Сондай күннің бірінде отбасының алып бәйтерегі болған асыл әке, немере жиендерінің сүйікті атасы, ауылымыздың ардақты азаматы бола білген Тілешұлы Тілеген әкеміз 2024 жылдың ақпан айының 5 жұлдызында мәңгілік сапарға аттанды. Күні кеше ортамызда жарқын мінезімен жарқылдап, ақыл парасатымен көпке үлгі болған асыл әкеміз бүгінде ортамызда жоқ. Тілеген әкеміз 84 жыл ғұмыр кешті. Осы бір өткінші дүниеде ізгілік пен адамдықты ғана пір тұтып, жүрген ортасына сыйлы болып өткен абзал жан, ағайын туғанын, ел жұртын тастап, мәңгілік жер бесікке кете барды. Өмірден өткен Дәмет анамызға 5 жыл, Тілеген әкемізге жыл толған еске алып, оларға құран бағыштауды артта қалған ұрпақтары бүгін де өздеріне парыз санап, сіздер мен біздерді осынау мейрамханаға шақырып, ас бергелі отыр. Міне, ағайын туыстар, ауылдастар, достар, барша жамағатты жинап, өмірден өткен жандарды елжіре еске алып, сол кездегі қайран күндерді, сайран күндерді әңгімелеп отырмыз. Сіздерді сағынышпен еске алып отырып, топырақтарыңыз торқа, жандарыңыз жәннатта нұрлансын деп тілейміз.
жайдары жарқын бейнелеріңіз біздің жадымызда жаңғырып, әрдайым есімізде мәңгі сақталады. Сіздер біздің әр күні дұғамыздасыздар. Жатқан жерлерің жәннат, алдың пейіш, артың кеніш болсын. Аяулы ана, ардақты